Жаз бойы Алматы тұрғындары мен қонақтарын әнмен тербеп көтеріңкі көңіл күй сыйлаған Көктөбе пати өз мәресіне жетті. Кештің басты қонағы өмір деген тоқтамайтын жарыстар. Әрбір жігіт тырысады намысқа. Алғашқы сауалды дәл осы әннің бейнебаянына қатысты болмақ. Бәке, өзіңізде жұдырықты жігітсіз. Неліктен өз ісінің шеберімен қолғап түйістіріп, бағыңызды сынап көрмедіңіз? Боксерлардың орнынан шықпаған себебім ойлаймын, енді таяқ жеп, қасықтап жинаған абыройыңды шелектеп төгіп алу ол менің ойымда емес. Сонда үнемі шымшытырық даудамайдың арасында жүретін бейбіттің қызуғандылығы қайда кеткен? Қарапайым адамдардікіндей қарап тұрмаймыз енді. Ерді намыс, қоянды қамыс өлтіреді, соқ-соқтың шығынын есептемей кетуге тағы болмас. Жоқ, тегін түрп берген ештеңесі жоқ, енді тегін қазір кім қимылдайды? Тегін ешкім қимылдамайды. Түсінікті, өнерге жанашыр азаматтардың арқасында қорғанның қоржыны тағы бір бейнебаянға толыққан. Айтпақшы, кеш барысында көрермен жаңа есіммен танысқан болатын. Жаңа ғана концертте Бағдат қорған деген әніміз шығып отыр. Бұл концерт өте тамаша өтуде. Маған қатты ұнады. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар деген нақыл өз билігін Көктөбе төрінде де жүргізе алғанға ұқсайды. Алдымыздағы толқындағы ағаларымыз не істесе солай біз де жасаймыз ғой. Әйтеуір алдыңғы арба қайда барса соңғы арба ізінен ілеседі деп жүріп, қасиетті өнердің дәмін кетіріп алмасаңыздар болғаны. Жанары оттай жанып жүрегімді шоқтай қарып, сұлуларды көргенімде жаным тағат таппай қалып, нанане. Бұл кеш барысында ұйымдастырылған ойындардың бастамасы ғана болатын. Жеңімпаздар әншінің жеке үнтаспасымен марапатталды. Қоңыр күздің суықтығына қарамастан бейбітпен бірге әндетпеген және билемеген жастар қалмады. Көктөбенің соңғы кешінде Хит Продакшн хит әндердің орындаушысын арнайы сыйлықпен марапаттауды естен шығармады. Сөз соңында айтарымыз, келер жылдың жайма шуақ жазында қаламыздың ең биік нүктесінде кездескенше.